Айында ардақты жанкүйерлер, бүгінгі жекпе-жегіміз бірінші жұп тамаша бір айқас күтетін боламыз. Негізі ауыр салмақ өкілдері әрқашанда өзінің жекпе-жек барысында кез келген айқастың тағдыры бір ғана соққымен шешіліп кетуі мүмкін. Осымен ең алдымен жанкүйерлерге қызықты. Жұман, жалпы болжамың бұл жекпе-жек барысынан өзіңнің кәсіпқой MMA шеберлігіндегі бәрі келді. Мына тұста шындығында Роман Жомарттың өткір шабуылы бірден Әшімханды 8 бұрыштың еденіне аттандырды. Мына тұста Романның оң қолмен жасаған, қысқа қашықта жасалған соққысы қарсыласын 8 бұрыштың еденіне бірден аттандырды. Одан кейін ары қарай қосымша яғни төпелей ұру барысында өзінің қарсыласына ешқандай мүмкіндік қалдырған жоқ. Және мына тұста өте жақсы оң қолымен бір соққысы бауырына өткен екен қарсыласының, және сол қолымен жасалған қысқа қашықтағы джеб өзінің қарсыласын жеңіліс. Ең басшысы спортшыларға денсаулық тілейтін боламыз. Бұндай нокауттардан кейін өте қиын, әрине. Сол үшін Мәулен спортшыға денсаулық тілейтін боламыз. Енді мынадай ауыр нокауттан кейін жалпы қайтадан қалыпқа келу үшін де біраз уақыт кететін белгілі, иә? Әрине, ол денсаулықты қалыпқа келтіруде оңай емес. Сол себептен кішкене сабырлық тілеймін Мәуленге. Алла бұйыртса өз қарқынына кеп қазақ еліне, қазақ халқына бір жақсы керемет жекпе-жектер көрсететін болған. Әрине, біз Мәулен Әшімханға ең алдымен тез арада қалпына келіп, қатарға қосылып кетуіне шын жүректен тілектеспіз. Және бұл тұста бас рефери Әскербайұлы дер уақытында осы бір сәтті, қас-қағым сәттегі қимылын жасап үлгерді барлығына. Сондықтан октагондағы регбиде кәсіпқой біліктілігін атап өтуіміз қажет. Бізді алда әлі де 12 жұптың айқасы